Ассалаумағалейкум қадірменді көрермен қауым, арнамыздың эфирінде футбол және жолдастық матч. Және біріккен араб әмірліктерінен тікелей репортажды бастаймыз. Қадірменді көрермен қауым, Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы Астана командасы ойнайды. Ресей біріншілігінде көш бастап тұрған Краснодар командасымен қазір алдағы 90 минутта өзара мықтыны анықтайды. Мінекей Краснодар командасының құрамы, жалпы ойыншылар құрамы қауіпті шабуыл және тәртіп бұзылды. Лукас Оласа артқа қарай қалдырды. Артқы шетте Кевин Ленини. Алыстан соққы. Аса қатты байқала қоймады. Бірақ шабуылға белсенді екендігін көріп отырмыз. Тағы бір алыстан соққы жасалынды. Бер жақта Лукас Оласа ортаға. Және Баши бір соққы жасап көрді. Және бұрыштама. Үшінші бұрыштама. Ой-ой-ой. Қақпаға соққы жасалынуда. Және Сейсен қайтарды. Соққы тағда Виктор Сай. 2 метр жерден биіктеу қойды. Салыстырмалы түрде Сейсен өте жақсы ойнауда. Осы оқу жаттығу жиындарды... Ой-ой-ой-ой-ой. Сейсен не істеп қойды? Қазір ғана мақтап отыр еді қой. Маусымда осы оқу жаттығу жиындарды жақсы ойнаса, тіпті маусымда негізгі қақпашы болу мүмкін деп енді айтайын деп жатыр едік. Мұхамеджан Сейсен алды да допты ұстаймын екен. Сейсен ортаға тепті ғой. Әттеген ай. Мұхамеджан Сейсен барлығында дұрыс деп, дұрыс позиция таңдап, енді допты ұстайды деген кезде. Өзбекстанның Динамо Самарқанд клубымен ойнайды. Ол ойын 20-шы. Ой-ой-ой, қауіпті қазір абайлау керек. Қақпаға қарай соққы салынып кетуі мүмкін бұл жерде. Сейсен қақпада және қақпадан қиыс кетті. 20-шы ақпанда ойнайды Динамо Самарқандмен. Сөйтіп, 1 наурызда Қазақстан чемпионаты басталады. Және енді ғана сықыр шалып отыр. Төреші. Қауіпті соққы болды. Соққы жасаған Джон Кардоба. Астанов. Өте тамаша! Және қайда тепті Грипши? Чинеду тепті ғой. Марин Томасовтың қазір есепте теңестердің керемет мүмкіндігі болды. Кардоба. Бұл жерде де пенальти жоқ. Қақпаға соққы. Сейсен тамаша қайтарды. Александр Черников. Бартолет әдем айналып өтті. Енді әуреті отырып беру керек қой. Және ай-ай-ай, бұл пенальти. 83-ші минутта Назми Грипшиге қарсы қақпашы бұл жерде. Дөрек ойнады. Станислав Акацев дөрек ойнады. Дүние кезек деген осы. Бірінші таймда. Сонымен Грипши тепті. Ой-ой-ой-ой-ой. Грипши пенальти соғалмады. Астанов. Бұрыштама. 5-ші бұрыштама Астана командасының. Матч аяқталды. Қорытынды есеп 1-0. Краснодар командасы бірінші таймда Эдуард Спиртянның пенальтінің арқасында есеп ашты. Ал бұл ойын расында өте керемет өтті. Біздің командамыз әрине әсіресе екінші таймда жақсы ойнады. Тіпті Грипши соңғы минуттарда